Бөрлі аудандық әкімдігінің қолдауымен Ақсай жастары жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен бөрлі білгірі танымдық интеллектуалдық ойыны ұйымдастырылды. Жуырда жобаның қорытынды кезеңі өтті. Танымдық ойын қазан айында басталды. Аудан мектептерінен бас аяғы 48 оқушы қатысып, бақтарын сынады. Жобаның мақсаты әр мектептің талантты оқушыларын анықтап, оларды бір арнаға тоғыстыру. Финалға қазіргі уақытта 6 оқушы шығып отыр. Ойын барысында бізде 15 ойын өтті. Яғни 15 эфирлік түсірілім. Ол түсірілімнің барлығы да Ақсай жастары жастар қоғамдық бірлестігінің YouTube каналына ойындар шығып жатыр. Жалпы финалға шыққан 6 оқушымызда қазір бағалы сыйлықтармен, дипломмен және статуэткімен марапатталатын болады. Бір айдан астам уақыт танымдық ойында 6 оқушы үздік шығып дараланса, барлығынан үздік болған Ақсай қаласы номер 6-шы мектеп-лицейінің оқушысы жеңімпаз атанды. Мен осы жоба туралы сынып жетекшімнен білдім. Ол маған бағыңды сынап көр дегесін қатысуды шештім. Жоба дайындық кезінде қиынырақ болды, себебі ойынның сұрақтары әртүрлі бағыттарда келеді және де жобаның сұрақтары қатты қиын болды деп айта алмаймын. Мен үшін орташа деңгейдегі сұрақтар болды. Оқушылардың ата-аналары мен ұстаздары жоба балалардың бос уақытын тиімді өткізуге, одан бөлек үнемі ізденіс үстінде жүріп, білімге деген қызығушылықтарын арттыра түсті деген пікірде. Бірінші рет болып жатыр дегенде әрине ойлайсың, қандай бағытта болады, қалай оқушылар өздерін көрсете алады деген сияқты, бірақ осындай соңғы нәтижесін көргеннен кейін 47 оқушының ішінен жаңағы іріктеліп сынға түсіп өзін көрсеткендіктен шынымен жаңағы әр мектептің атын шығаратындай, әр мектептің беделін көтеретіндей оқушылардың бар екендігін мақтан етіп, болашақта осындай жобалар әрі қарайда іске асса екен, қолға алынса екен деген сияқты тілек білдіргім келеді. Ұйымдастырушылардың сөзінше осындай жобалар ауданымызда алдағы уақыттарда жалғасын таба бермек. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық, Ақпарат.